Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен. Қазір әр үйде бір немесе екі-үштен теледидар бар. Электронды ақпарат құралдарының салты бойынша олар кез келген оқиғаны сол күні эфирден береді. Әлемдегі атыс шабыстың бәрін қазір үйде көріп отырмыз. Қазақстан тұрғындарының жартысы интернет қарайтын болды. Таңертең жұмысқа кіріспес бұрын газет шолып шығу сияқты буржуазиялық әдет деп айтайық, бізге де сіңіп келеді. Көліктің ішінде радиодан құтылмайсыз. Бүкіл әлем құлағыңыздың түбінде сөйлеп тұрады. Қазақстан азаматтарының қазір бір немесе екі қалта телефоны бар. Ақпараттың ортасы қала түгілі ауылға барсаңыз, көр жердің бәрін біліп, сайрап отырған халық. Студенттер бұрын тыйым салынған саяси философиялық әдебиетті бас қойып оқып жатыр. Бір сөзбен айтқанда, біз 10 жылдың ішінде ақпараттық елге айналдық. Күлтөбенің бүгінгі тақырыбы ақпараттық қоғам. Сонымен студиямызда Шәмшиддин Паттеев, Түркістан газетінің бас редакторы, Мұратқали Дүйсенбаев, Айқын газетінің бас редакторы орынбасары, Қасым Аманжолұлы, журналист, Серікқазы Кәкібаланов, Қазақ интернеті қоғамдық бірлестігінің бас директоры, Жәнібек Сүлеев, тәуелсіз журналист, Смағұл Елубай, жазушы, Болат Мүрсәлім, журналист, Әзімбай Ғали, саясаттанушы. Енді Шәмшиддин Мырза, қазір жалпы ақпараттық дәуір келді деп айтып жатады. Осы ақпарат деген не? Ақпараттық қоғамға біз айналдық па? Ақпараттық қоғамның бір алғашқы шарттары бізде бар ма? Қазір дүниежүзінің барлығы жалпы бір-бірімен байланысып ғаламдасып кеткен заман ғой. Қазір бұны қажет, сіз енді қалайсыз ба, қаламайсыз ба, жан жақтан ақпарат еніп жатыр. Біз қазір ақпаратты қоғамға ендік. Бірақ енді ендігі мәселе Қазақстан қоғамы осы ақпарат қоғамға дайын беді деген сұрақты туындайды. Енді ақпараттың күші, қуаты туралы айтып берсеңіз. Мысалы, президентке ақпараттың жету проблемасы бар, әкімдер басқаша жеткізе айналасындағылар бар, немесе бір ықпалды біреу шықса, сол туралы ақпарат жету проблемасы бар. Енді ақпараттық қоғамда ақпаратты кім ұстайды, кім шығарады, кім қолданады, кім манипуляция жасайды, кім түрлі проекттер жасайды ақпараттық. Пиарлар жасайды, сол жеңеді. Қазір біз технология жағынан бір қызығы ақш Еуропамен теңестік. Сенесіз бе? Оларда бар телефон, бізде де бар. Оларда бар интернет, бізде де бар. Осы жағдайда дамушы елдер біз сияқты алға жұлқынып шығып кетуі мүмкін. Өз тағдырын өзі шешуге мүмкін. Сонымен бірге басқа елдердің астында қалуы мүмкін. Өкінішке орай біздің алғы шарттар менің ойымша жақсы емес. Біз өзіміздің ақпараттық кеңістігімізді Ресейге беріп алдық. Сондықтан біз көп жағдайда өзіміз байқамай Ресейдің сөзін сөйлейміз. Соны ұлттық мүдде ретінде қараймыз. Бір аксиома ретінде қараймыз. Мысалы, бізде жағы неліктен екен білмеймін, көп жағдайда антиамериканизм бар. Бір сананың астындағы орысшылдық бар. Әй, осы орыспен, немесе бір сананың астында Қытайға қарсылық бар. Оның бәрі бір ескі стереотипіміз, бұл жаңа стереотиптер. Немесе отаршылдық іштеңеміз, жағы бәрінен де кеңес кезеңін керемет болған екен деген, сондай бір қарапайым жаңа қағидаларды біздің санамызға орнатып қойды. Сондықтан біздің бір ең егемендік кезеңді құтылысымыз, ол ақпаратты құтылыс. Оның үлкен бір кемшілігі, біз қазақ тілінің мүмкіндігін, қазақ ақпаратының доминантасын жасай алмадық. Қасым Мырза, осы жағдайда біз тәуелсіз өзіміздің ақпараттық кеңістігімізді құрап жатырмыз. Енді
ақпаратты қазақ тілді бұқаралық ақпарат құралдары көп өндіре ме, жоқ орыс тілді кеңістік көп өндіре ме? Қазақстан жағдайында өкінішке қарай қазір орыс тілді бұқаралық ақпарат құралдары көп, олар көп өндіріп жатыр және заманға сай өздерінің бүкіл жаңа жобаларымен шығып халыққа көбінен кеңінен тарап жатыр. Бірақ бұл жерде ақпарат тұтынушы деген халық бар. Тұтынушылардың көпшілігі кімдер деген мәселені біз қазір зерттеп жатқан жоқ сияқтымыз. Негізінен қалалық адамдарға ғана осы ақпарат арнайы өндірілетін сияқты. Бізде мүдделер соғыстары бар. Солардың бір соғысының өзінің ақпараттық пиар акциялары бар. Өкінішке орай біз дүние жүзіндегі мысалға ақпараттың қайнар көзі ол Солтүстік Америка мен Еуропа болса, біз соның солар ұсынған мифтар мен вирустарды талқылаумен ғана айналысамыз. Өзіміз ақпарат өндіруші не емеспіз. Олар бізге шабуыл жасайды. Ең жақсы қорғаныс бұл шабуыл деген ғой. Бізде қарсы шабуыл емес, бізде қорғаныс біз. Біз қорғаныс позициясында тұрмыз. Жалпы Қазақстанның бүкіл қазақ ақпарат құралдары қорғаныс позициясында. Шетелден келген мифтар мен соғысу. Олардың несіне қарсы нені? А бірақ ол біз өзіміз шабуыл жасамағаннан кейін ұтыла береміз. Өзіміздің мифтарымыз жоқ ішінде. Ол үшін саяси технологиялар болу керек, идеологиялық технологиялар болу керек, пиар технологиялар өзіміздікі болу керек. Оған қаржы керек. А сендерге қаржы бөліне ме Қазақстанға? Сондай технологиялар жасауға, бір пиар проект жасауға. Өт жағы, мынау Ресейге. Бұл жердегі ең үлкен мәселе, біз өзіміздің ішкі мәселеміз шешкеніміз жоқ. Тіпті бізді қойғанда Орта Азия мемлекеттері түркі мемлекеттер әлі ішкі мәселесін шешілген жоқ. Біз өзіміздің Қазақстанның ішіндегі мәселен, ақпараттық мәселені шеше алмаймыз. Біз сыртқа шықпадық. Ішінде деп отырсыз ғой. Онда Қазақстанның ішінде де енді ақпарат деген енді билікке ұмтылудың бір құралы. Қоғамдық пікірді қалыптастырады. Қазір көптеген текетірестер бар ғой. Біздің ішімізде де шешілмей жатқан. Қазақ әлемі мен орыс әлемінің арасында Қазақстанда ақпараттық соғыс. Жақсы, ол біздің қазақ баспасөзі 30% болса да өте почвенистік, өте ұлтшыл және мықты. Біз өзім ұлтжанды бір қайраткерді туғызуымыз керек. Жақсы, енді Шәмші Демірзі, сізге сұрақ. Енді қоғамдық пікірді қалыптастыруда бір өзіміздің ішіміздегі ақпараттық соғыстар бар ғой. Мысалы банктер арасындағы соғыстарды байқап қаламыз, е, ақпараттарды. Оның ішінде жаңағы Қазкоммерцбанк деген сияқты, АТФ банк деген сияқтылар жүреді. Енді осындай бір ақпараттық соғыстар болып жатады. Сонымен бір халық жанашырлары немесе бір дефолт туралы бір мақалалар жүріп жатады, е. Енді мұның бәрі орысша шығып жатқан мақалалар. Қазақ тілді бұқаралық ақпарат құралдары кішкене кешігін кіреп жатады, немесе мәйпіздеп жатады, немесе мүлде айтпайды бұл мәселелер туралы. Енді тіпті үлкен саяси ойыншылар қазақ тілді ақпарат құралдарына интервью бере бермейді көп жағдайда. Енді қазақ баспасөзінде шыққан бір атышулы мақала болды ма? Сіздің есіңізде қалған. Орыс тілдің ақпарат құралдарындағы ең басты мақсат қазір ол корпоративтік мүдделердің соғысы. Оған ең басты мәселе, мысалға экспресс қазболдың временнің басын екі корпоратив мүдденің алдын ішінде тұрған мәселе үшін ол ашық соғыса береді. Оған сіздің мемлекетіңіздің алға тұрып жатқаны, қоғамдық пікірдің қалыптасқанын түкке қажет жоқ. Олар не туралы соғысады? Ол тек қана ақша мүдде. Екі топтың мүддесі. Ешқашанда ол мысалға ол корпоративтердегі газеттердің көбісі жеке мүдде, корпоратив мүдде мемлекеттік мүддесімен сәйкес келгенде ғана мемлекеттік мүддені қолдайды. Ал егер сіздің корпоратив мүддесімен өзінің артында тұрған адамдардың көзқарасы сәйкес келмесе, ол ешқашан оны қолдамайды. Оны жазбайды. Орыс тілді біздің нелердің орыс тілді газеттердің енді мен барлығы деп айтқан көбінесінде басты мәселе тек қана бүгінгі өзінің арсында тұрған корпоратив мүддесінің ғана мәселесінде. Жақсы, енді сіз айтып отырсыз ғой, солай деп. Орыс газеттері солай айтсат, қазақ газеттері ондайдан жаңағы таза мемлекеттік мүддені қорғайды, ұлттық мүдде тіл мәселесін жазады деп отырсыз. Енді жалпы газеттердің қазір өзі өзін-өзі ақтап отырған, тек өзінің қаражатымен ғана шығып отырған телеарна болсын, иә? Ол үлкен шығын ғой, иә? Өте үлкен шығын ол. Газет болсын. Бар ма? Әлде
қазақ тілді газеттердің жаңағы мүмкін ықпалының кемдігі де содан болатын шығар. Жоқ, қазақ тілді газеттердің ішінен мен енді орыс тілді газеттің ішінен бәрін өзімізді ақтап отыр дегенге мен мысалы сенбеймін. Өйткені мен жалпы газет осы салада жүргендіктен қай газеттің қалай шығатынын, оның бюджетін қанша екенін, шамамен қанша ақша қаяқтан түсіп жатқанын мен жобасын білемін. Екі газет қана өзін өзін ақтайды, қалғанның барлығында міндетті түрде көмек. Тіптен келеді. Енді біздің министр ақпарат, мәдениет және ақпарат министрі жалпы ақпарат құралдарының демонополизация жүргізу мәселесін қойды. Тамаша. Енді өте тамаша. Жалпысында бір қаржымен шығатын ғана болса, иә, сіз айтқандай. Рас қой, солай артында қаржы тұру керек. Міндетті түрде деп отыр. Енді ол ана ат сияқты ғой. Әрқайсысы байланып қойылған, біреуін демонополизация деген босату ғой енді. Жаңа байлаулы тұрған жерден. Сол байланып қойса құрат ойнақтап шыға келеді, иә? Ол енді жаңағыдай өзінен өзі жүрмейді ғой ол. Ол ар жағында қаржыдан босайды деген сөз. Бұлай шоғырланбай таратса, енді ол осы демонополизация жалпы ақпарат кеңістігіне басқа да күштерді кіргізуге мүмкіндік бермей ме? Ақпарат және мәдениет министрлігінің мынау Қазақстанға ақпараттық қауіпсіздік керек деген ойын естідім. Барлық нарықтық экономикалық елдерде әрбір ақпарат құралдарының өз иесі бар, әрқайсының өз көзқарасы бар. Шоғырланбайды бір қолда бұлардың, бәрі бір қолда шоғырланбайды. Бізде ғана бір қолда шоғырланып, бұл ақпараттық кеңістікте әділеттік орнамай отыр деп айта аламын. Неғұрлым әртүрлі көзқарас болған сайын соғұрлым мына азаматтық қоғам қалыптасады. Оған бір сақтықпен қарау керек. Оны мен айтатын себебім, ақшаның көбі қазір күнде айтып отырмыз, тіпті Қазақстанның қалтасында паспорт жоқ азаматтар, бір 4-5 азаматтың қолында шоғырланған миллиардтаған доллар. Егер де олар ақшаменен жаңағы сіздің тәуелсіз баспа сөзіңізді ақпарат құралдарын сатып алатын болса, онда жағдай өте ауыр болады. Бір адам ғана бүкіл Қазақстанның ақпарат құралдарын жаулап алуы мүмкін, ақшаны салып жіберсе. Бір адам. Ондай адамдар бар бізде. Жалпы мына демонополизацияның оны жан-жақты қарау керек, жаңа ұлттық қауіпсіздік мәселесін қарастыру керек, содан кейін құндылықтар кодексі болу керек. Мысалы, плюралистік қоғамда билікті сынауға болады, билікте оппозицияға сын айта алады. Бірақ құндылықтарға шабуыл жасауға болмайды. Егер де пәленше бір ақпарат көзі құндылыққа шабуыл жасаса, мысалы қазақ ұлты ұлт емес, жаңағы тайпалар одағы десе, егер де қазақ тілі өте керек десе, онда ондай баспаса орнын жабылу керек. Ол плюралистік көзқарас емес, ол саяси корректілік емес, ол толеранттық емес. Өкінішке орай көптеген ақпарат құралдары советтік шинелден шықпай қалды, керек десеңіз. Империялық шинелден шықпай қалды, бұрынғы қалыптардан шықпай қалды. Содан келетті, біз қай елдің ақпарат құралын оқып отқанын байқамай қаламыз кейде. Мынау Американың бір әйгілі мәдениет танушысы бар, Марсел Маклахан деген. Сол айтады, мынау мемлекетшілдік сезімді тудыратын, құрайтын, жасайтын бұл баспасөзбенен ақпараттық технология дейді. Қараңыз, мемлекетшілдік сезімді. Ал біздің бүкіл ақпаратымыз мемлекетшіл ма? Қазақ тілді ақпарат құралдары бүкіл республикада ақпарат құралдарының 17%-ын құрайды. Егер де біз дәл осы күйде 17%-мен кете беретін болсақ, онда енді бір 10-20 жылдан кейін шын мәнінде, өйткені біз негізгі ақпаратты Россиядан алып отқан сияқтымыз қазір. Телевидение арқылы, газеттер арқылы, тіпті ішіміздегі газеттердің көбі Ресей газеттерінен айырмашылығы шамалы. Бұндай жағдайда енді бір 20 жылдан кейін, ой, бұл жаңағы бодан болу дейтін рахат екен ғой. Совет одағы дейтін рахат екен ғой. Ай, мына тәуелсіздік қажет жоқ екен ғой бұл. Деген қоғам қалыптасады, масқара қоғам қалыптасады. Бұл мына тәуелсіздікті қорғайтын қоғам болмайды. Баяғы одақтан сайтын қоғам болады. Орыс тілді ақпарат кеңістігі. Дәл солай деп айтамын. Осындай ма? Түгел осындай ма сонда? Әлсіз. Отарлық тұрғыда, иә. Бұрынғы советтік идеологиямен ұқсастығы өте көп. Ал қазақ газеттері бірден бөлінді. Бұлар ұлттық идеологияға кәдімгі жұмыс істеп жатыр. Яғни тәуелсіз елдің азаматтарын қалыптастырып жатыр. Ол деген сөз Ресеймен конфронтация деген сөз емес. Мына тәуелсіздік алған елге қауым лайықты болу керек. Қауым, бәрі қауым. 15 миллион халық қайта құрылу керек санасы олардың. Енді
Жалпы ақпараттық соғыс қандай шептерде жүріп жатыр бізде? Негізі қандай тақырыптарда жүріп жатыр қазір? Орысша сөйлеймін. Информационный войны у нас происходит вот именно на корпоративной основе. Вот, до этого уже вот ораторы сказали. Вот. У нас совершенно нету в хорошем смысле пропагандистской работы тому, что ну, пишут, скажем, про Казахстан в России или, ну, или в любом зарубежном источнике. А про нас много что пишут, и там тоже полно всяких мифов и так далее. Ну, как сказать, информационное общество. Потому что Алдо Казахтар... Кроме пару телеканалов, у них нету никакого доступа. Фронттар туралы айтайын. Екі әлем бар, қазақ әлемі бар, орыс әлемі. Екеуі бір-бірін тықсырып келеді. Бірақ ұдайы ақпараттық соғыс жариялайды. Мысалы, шілде мен тамызда орыс газеттері қазақ мектепке бермеңдер деген үлкен акция жүргізеді, пиар акция. Яғни, оқулықтары түкке жарамайды қазақ мектептерінің, мұғалімдері шетінен түк білмес, оқушылары нашар, жалпы қазақ мектептеріне соны теледидар да жаңа газеттерде қайталайды. Тағы бізде топтар аралық олигархтар арасында шайқастар бар. Өзіңіз айтқандай, Евразиялық топ пен Қазкоммерцбанк тобының арасында бір фрагмент шайқас болды. Өздеріңіз білесіздер. Ведомство аралық бізде шайқас бар. Мысалы, бізде Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен Ішкі істер министрлігі кейде бір-бірімен соғысы болады бір жаңағы ақпараттық. Сонымен бірге мемлекет аралық бар. Жаңағы Ресей бізді жамандайды, жаңағы Қазақстанның қазақ орыстары бізді орысшадан мақрұм қалды деп, тағы бізде кейде оларға жауап береміз. Сәмші Демірзі, енді 80% дейік, ақпараттың мемлекеттің істі туралы болады ғой. Мемлекетті сол істер жүргізіп отырған бір адамдар туралы болады. Жаңа қақтығыстарды айтты. Енді қандай бұқаралық ақпарат құралы болсын, ол қаржы артық етпейді оған. Қандай көп қаржы болса да, үстіне қосылса, ол соншалық тықпалын көбейте береді. Солай ғой. Енді бұйылғы тендер мәселесі. Жалпы қалай өтті? Мен бір нәрсеге түсінбейміз. Біз айтып жатырмыз, біздің мемлекеттік программа бар президенттің. 2010 жыл, 2015 жылға дейін мемлекеттіктілік өтеміз дейміз да. Бірақ жылдан жылға, мысалы, былтырғыдан биылғы кем, оның алдыңғыдан биыл бірден кем бар жатыр. Мемлекеттік тілдегі негегі газеттерге тапсырыс азайып бар жатыр. Керісінше. Ал енді бұл қазақ тілді ақпарат құралдарын бір әлсіретеді ғой, е? Әлсіретеді әрине. Енді сол арқылы жалпы қазақ халқының бір демократиялық ықпалдан, қазақ тілді кеңістікті бір жаңағы саяси ықпалдан айыру мақсат байқалмай ма? Қазақстанның ақпарат қоғамында қазақ тілді ақпарат болашақта көп болсын, ол жеңіске жетсін деген ой жоқ ондай. Ондай ой болатын болса, ол алдын ала тендер жариялаған кезде, сол тендерде мемлекеттік тілге көп берілу керек. Мысалға сол тендерге жарылаған орыс тілді газеттердің барлығының мемлекеттің бір мүддесін қорғап, соның несін сойылын соғып жүрген мемлекет болса, бұл бір корпоратив топтың несі газеттері бар. Ал енді тендерді кім жүргізеді оның тендерін? Мен сізге айтайын, мемлекеттік тілде шығатын газеттердің, мемлекеттік тілде шығатын қазіргі республикалық газеттердің бір 80% мемлекетті, қалған 20% ал мемлекеттік тілде шығатын орыс тілді газеттер жоқ. Қазақстанский правдадан басқа. Ал енді ондай нелердің бар ықпалды топтарының қолында тұрған газеттерге, мысалға газеттерге тендер бөліп, оны осында тендерді қандай бір агент кім жүргізеді? Тендерлік министрлік жүргізеді. Бізде мынау ақпарат министрлігінің өзі мемлекеттік тіл туралы заңының орындалмауына ең бірінші күресетін мүдделі сол. Күресетін мүдделі осы ақпарат кеңістігіндегі қазақ тілділерді, мына ұлттық мүддені қорғайтын ақпарат құралдарын ығыстыра беретін болсақ, қазіргідей мысалы бүкіл телеарналар бүкіл қазақ бағдарламаларын түнгі уақытқа ысырып тастап өзі қорлай беретін болса, қазақ газеттері жабылып жаңағындай қаржылық тапшылыққа ұшырап олар таралмайтын болса, қазақ кітаптары айналдырған 1000-2000 тиражбен ғана шығып жыл сайын азая беретін болса, яғни қарапайым мына қазақтың зиялылары, қарапайым қазақтың мына сөзін ұстаған азаматтар ел алдына шығып ойын айтып халықтың негізгі мұң мүддесін шығара алмайтын болса, онда түптің түбінде сол қарапайым ауылдағы адамдарды мына дәл жаңағы қалай қаржылық саяси топтарға қарсы
жаңағы қалалық орыстанған қауымға қарсы олардың агрессиясын күшейтеді. Түптің түбінде бұл үлкен үлкен қайшылықтарға тап келуі мүмкін. Біздің қазақ газеттері қаншама мәселені көтеріп жатыр. Біз қаншама тіл, дәстүр бәрін көтеріп жатырмыз. Мемлекеттік үлкен проблемалар. Олардың бәрі ана кісілердің жетпейді. Ал орыс газеті жаңа сіз айтпақшы, екі күннен басып шықса, оған үлкен резонанс береді. Жақында Айқын газетінде мынандай бір пікір алдыңыздар, жаңа мамандардан, нелерден. Біздің президентке шетелдік өте беделді ақпарат құралдары хат жазыпты. Сол хатында біз осы Қазақстанның ақпарат кеңістігіне кірсек, Қазақстанның телеарналарын, ақпарат құралдарын, газеттерін сатып алсақ деген президентке өтініш хат жазыпты. Соған Болатхан Тайжанның, Ахмет Алиаздың жауабын беріп сіздерсіздер. Жалпы бұл қай жақтан бағытталған қадам? Сіздер ол хатты енді жариялап отырсыздар ғой. Кімдер сонда жазған ол хаттың иелерін көрсетпепсіздер? Қандай әлемдік ақпарат құралдары? Енді ол жағын мен қазір ойым толық айта алмаймын. Сұрақ қойдыңыз, мен сізге айтайын, әлеуметтік ақпаратқа байланысты Қазақстан үкіметі, осы біздің министрліктің де қатысы бар шығар енді. Оның қатысысы болмайды ғой. BBC-дің қазақшасын жапты мысалы. Орысшасын жүріп жатыр. Яғни BBC деген үлкен жан-жақты сараптау жүргізіп, содан кейін ғана кез келген іске баратын кісі. Сондықтан ол біздің биліктегі адамдардың қазақ тілді ақпаратқа ешқандай тәуелсіз екендігіне көз жетіп бар. Зәру еместігіне көз жетіп. Қасым мырза, сізге сұрақ. Жалпы енді ықпалдан айыру деп айтып жатыр. Біздегі жаңағы шетелде Интерньюс пен Евроньюс пен байланысы бар. Телеканалдар сондайлар бар шығар, енді айтып отырсыздар. Мүмкін ар жағында тағы бір жаңағы Ресей деп айтылып жатыр. Украина немесе ар жағында Еуропа. Тіпті ақшқа барып тірелетін шығар, енді қайдан білеміз. Сондай бір байланыс бар, иә? Орыс тілді ақпарат құралдарында. Енді олардың бүкіл технологиялары, бүкіл жаңаға шығаратын мифтері, көбінше мына солтүстік, арғы шығыс Европадағы елдердің несін қайталап жататын жасырын емес. Енді біздің қазақ журналистерінің несі қалай, жалпы сапасы, технологиясы. Шынын айту керек, мысалы қазір бізде жаңағы журналистердің сапасы деген әңгіме ғой, мысалы сол ақпаратты өндіретін адамдар ғой, енді ақпаратты қоғам дейтін болса, оны бір адам өндіру керек қой, енді бір адам ұсыну керек халыққа. Енді сол ұсынатын адамды біз дайындайтын орталықтардың деңгейі қандай мысалы бізде? Барлық облыстарда қазір өзінің университеттері бар, соның барлығында қазір журналистика факультетін ашып қойды. Ал ойлаңыз, сол журналистика факультетінде кімдер сабақ беріп жатыр? Ол түгіл біздің мына Қазақ ұлттық университеті бар, оның журналистика факультетінде кім сабақ беріп жатыр? Заманға сай осы ақпараттық технологиялардың қыр сырын меңгерген адамдар сабақ беріп жатыр ма? Әрине, орыс журналистикалардың деңгейі жоғары екені рас, енді оны мойындау керек. Оның себебі де бар. Біз Ресейдің ең бір артыңғы қалмасаз болса да провинциясында тұрдық біріншіден. Екіншіден совет үкіметі былай қолдан түсіп қалғаннан кейін тәуелсіздік үшін біз 10 жыл, 15 жыл күресіп, бүкіл газеттер күресіп, 20 жыл бойы неғылып керемет нере дайындалған жоқ. Тәуелсіздік келді. Содан кейін ал мен тәуелсіздікті алыңдар деді. Алыңдар деген кезде, тәуелсіздіктің басталған кезде нан жеу, тамақ ішу деген мәселелер басталды ғой. Ол тілде 90% орыс тілді болып отқандықтан газеттердің барлығы қазір сенің ұлттық мәселенің көрі күнделікті мәселелер, күнделікті әшейін өмірдің прозасы басталды да. Ал бизнесмендердің барлығы, бүкіл ақшалардың бәрі орыс тілді газеттерге, телевидениеге ақша салды. Өйткені ол ақша жинау керек. Ол ана мемлекеттік мүдденің ең басты мақсаттың айқындалмағанында деп отқаным сондықтан. Шәмшедин, жаңағы қазақ журналистикасы туралы айтқан бір пікіріңізге мен қосылмаймын. Дәл қазір мен көрермен ретінде айтқым келеді, телевидение туралы, теледидар туралы айтқым келеді, телеарналарда қазақ хабарларының профессионалдық дайындығы, халық жинауы өте күшті хабарлары бар. Мен санап берер едім. Санап жатудың қажеті жоқ. Мінекей осы жүргізіп отырған хабарымыз. Бұлар, мұндай орыс тілді хабарлар Қазақстанда жоқ. Біз өзімізді кішірейтпейік ағайындар. Ел қазір осы хабарлардың көбейгенін жақсы көреді. Тек қана жұма күні, сенбі күні, жексенбі күні емес. Бір жетінің жеті күнде толық осындай хабар болатын болса, ұлт қалыптасады жігіттер. Кішірейтпейік өзімізді. Енді сұрағымызды. Сіз жаңа айтып жатырсыз ғой, кәсіби ең сұрақ кәсіби деңгей туралы болады. Енді бізде қай кеңістікте қандай үлкен өте мықты журналистика қалыптасып жатса, оны тұтынатын адамдар да бар. Содан кейін өздері туралы неше түрлі жарияланып жатса, билік те мән береді оған.
енді жалпы ықпалы өсіп жатса. Енді жалпы осы мәселеде бір қолдан жасалып отырған нәрсе ғой бұл. Енді осы бұлай кеңінен ар жағындағы суасты ағыстарымен қараса, е? 17%, неге 17% болып отыр? Неге қаржының бәрі орыс несіне кететті? Мына жаққа жетпей қалады. Оның басты қаһармандары кімдер? Кім, рахат, бұл өте комплексті кешенді нәрсе болды деп отырмыз ғой. Мысал үшін, күні кеше ғана мен Алматының көшесінде киоскіге кіріп, бір газетті сұрады мысал үшін, соңғы нөмірін. Сөйтсем, оны жаңа келіп бір адам алып кетті деді. Сөйтсем, бірақ нөмір түседі екен. Сөйтсем, барлық газеттердің, мына біздің саусағымыздай. Бесеу түседі, алтау түседі, сегіз түседі. Одан артық түспейді екен. Себебі, жаңағы, дәл жаңағы келіп отырмыз. Алматы астына қалаларында қазақ тілді мектептердің саны 18% болып отыр. Біздің газеттерімізді оқитын адамдар мен болашақта солар. 2% бірдей ғой енді. Жоқ, ана жерде де 18%, мен жерде 18%. Сонда орыс тілді халық 80% болып отыр екі қалада да. Мінекей осыны комплексті түрде шешілмей, ақпарат құралдарының мәселесі шешілмейтін сияқты. Шешілмейді. Ол үшін енді ақпарат министрлігінің саясаты туралы айту керек сияқты менің ойымша. Менің ойымша жағы, бұнда жағы қазақ тілін тежеу саясаты жүйелі түрде жүріп жатыр. Бұл әгі қазақ тіліне сенбеушілік емес, немесе бір әгі бұл жүйелісі қазақ тілін тежеу, оны тықсыру жүйелі саясат. Оны жағы 10 жылдай ұстау керек. Олардың ойынша 10 жылдан кейін қазақ өзінен өзі өз тілінен жерейді. Сондықтан бұл саясат, соны егер де жүйелік түрде қарсақ, біз қазір фрагментпен қарап отырмыз да, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, анау министр ойдағыдай емес, жоқ, бұл жүйелі саясат. Қазақ тіліне қарсы жүйелі саясат. Бірақ бұның бір салы, бұл қазақ халқын біз осы жағы реформаларға қарсы қойып алармыз. Соның бір үлкен завалы сонда. Мен мысалы нақты жағдай дейін, бір нені? Өзім Заман Қазақстан деген газет істедім. Түріктердің шығаратын газеті. Сонда ол 10 мың тиражбен шықты, өзін өзі ақтамайтын газет. Ешқандай ақтамайды. Қызығып оқып жатқан адам бірде болды, бірде болмады енді. Сонда олар қайтеді. Олар шығарады да, тең жартысы түрікше шығады ішінде. 4 бет, 8 бетке шейін көбейді ме? Түрікше шығады. Соның бәрін алады да, осы қазақ түрік гимназияларына үлестіріп сайды, тегін үлестіріп сайды. Кім қаржыландыратын ол кезде білмеймін мен. Қазіргі жағдай қалай екен білмеймін. Бірақ сол арқылы бүкіл қазақ түрік гимназиясындағы қазақ балаларын түгел түрікше сөйлеп шықты да. Ар жағынан өздерінің мұғалімдерінің үйреткені бар, былай неметкені бар. Дәл осындай жағдайды бізде егер біздің қазақ газеттеріне, а сол кезде түрік фирмалар түгел жарнама беріп көмектесетін сол газеттің көтеріліп кетуіне. Ақша төлеп жарнама беріп, осы Қазақстандағы түрік фирмалар. Ал егер дәл сол схеманы біздің қазақ газеттеріне, қазақтың бизнесмендері жарнаманы беріп жатса, оны біз тегін мектептерге таратып жатсақ, неге оқымайды? Оқиды. Сізге сұрақ. Енді біздегі ақпарат ағын алған кезде бізде өзі бір ұлттық мінезден шығып кеттік, иә? Кез келген қазір журналистер, кез келген бір азамат болса, ел алдында жүрген. Соған компромат жинайды. Бірінші мәселе осы ғой қазір журналистердің арасында. Енді неше түрлі бір шалабайлап, қоңырау біліп қояды, иә? Жаңағы әр адамға бір-бір ойдан шығарады, мифтер жасайды. Енді біздегі ақпарат ағын, соның ішінде интернетті де қосайық, газеттерді де қосайық, орысша, жаңағы орыс тілдісі бар. Теледидар бар, саяси хабарлар. Осының бәрін алғанда біздегі ақпарат тасқынының қаншасы, қанша пайызы деп сөйлеуге болатын шығар енді. Бір жаңағы шындық болады, қайсы миф болады. Қазір ақпараттардың моральдық жағдайы деп айтайықшы, қандай дәрежеде қазір? Ол енді глобалды мифтер бар, соның локалды мифтер бар ғой, өзіміздің мемлекеттің ішінде қалыптасқан. Біреуі сырттан келеді да, сырттан келетін мифтардың негізгі сарыны мынандай болады. Қазақстанның экономикасы көтерілмейді, ертең жаңағы мұнай кетіп қалса құлақ қалады, немесе Қазақстан коррупциялы мемлекет екен, Қазақстан жалпы қазақтар олар партия құра алмайды деген сияқты, бұл азаматтық қоғам қазіргі демократияға өте алмайтын бәрін тұншықтыруға арналған мифтер.
Бұны енді жіберетін дайын өзі бүкіл технологиясымен дайын пакетке сап жібере салғандай бере салады да, оны тарататын сол Ресейден ба Украинадан ба келетін жаңағы айтқан орыс тілді газеттер мен орыс тілді ақпарат құралында отырған журналистер. Олардың көбісінің менеджерлері шетелдерден алдырады. Қазақстандық өзі Қазақстанның мына Қазгудың журфагын бітірген журналистер отырмайды ол жерде. Ол жерде көбінде шетелден тапсырыс беруші де шетел, сол тапсырысты орындаушы да шетел болады. Біздің ұлттық идеяны, ұлттық сананы насихаттайтын адамдар, тұлғаларға бағытталады. Көбіне соларға күйе жағады. Көбіне. Оны да ұйымдастырушы жаңағындай біздің мемлекеттің жалпы өркендеуіне, біздің мемлекеттің қазақылануына қарсы тұратын әртүрлі топтар. Олар ыдыратушылық. Олардың функциясы ыдыратушылық. Кез келген қаржылық топтар өзінің газетінде газетін не үшін ұстайды? Ол жарайды, біріншісі өзімен теңдес, бәсекелес олигархтармен соғысу үшін және билікке лояльдылығын көрсету үшін ұстайды екен. Қарасаңыз, сонда дәл тікелей келген кезде олар билікке лояльды қып көрсетті да өзін. Сол үшін ұстайды болды. Біздің елде мүдделі топтар бар. Жағы Павловскийді қайта-қайта шақырады, Дугинді қайта-қайта шақырады. Сонан кейін өзіміздің ішінде олардың технологтарын шақыртады. Сонан кейін жағы бірге отырып, жағы бірігіп проекттер жасайды. Сонан кейін қазақтың керемет деген жігіттерін сатып алады. Бір жолға, екі жолға. Сонан кейін олардың кейбіреулері жағы мүдделі ғой. Сонан кейін жағы өзімізден саясаттанушы шығады. Ол орысша сөйлейтін саясаттан не туралы айтады? Қазақстанның армиясы керемет жаман екен. Күндіз түні қазақтың мектебі керемет жаман екен. Жағы қазақ тілі керемет кедей тіл, өзі қазақша білмейді. Бірақ қазақ тілінің кедейлігін дәлелдеп шығады сонда. Сонан кейін түрлі өздері между собойчиктер жасайды. Бір жерге жиын алады. Сонан пресс конференция ұйымдастырады. Сонан кейін жағы ұлтжанды біреуші оны жамандап, сонан кейін жағы шығарып жібереді. Жақсы, енді осы біздің халықтың да, қазақ жалпы бұқаралық ақпарат құралдарын тұтынушысы жағы Қасым мырза айтқандай қарапайым сайлаушы дейік қазақ бар. Сол енді осы бұқаралық ақпарат құралдарына соларға сене ме? Интернетте неше түрлі ақпараттар жүреді. Бір жап жақсы елге қызмет етем деп жүрген немесе әйтеу кез келген ел алдында жүрген қазаққа лауазымы үлкен қазақ болса соған бір қоңырау байлап қояды. Осыған жалпы ел сене ме соны тыңдасақ. Интернеттің жалпы мынау әлемдік ақпарат айдыны деп болады. Бұнда ақпараттың қазақшылап айтқанда неше түрлі атасы да бабасы да бәрі бар. Басқанда интернет арқылы әлем үлкен ауылға айналды. Орыс тілінде бұны екі түрлі атаумен атайды. Мәселен, всемирный паутина деген бір атауы бар. Ол әлемдік ақпарат кеңістігінде кәдімгі өрмекшінің торындай торлап алған құрал. Екіншісі жаңағыдай всемирный помойка дейді. Яғни неше түрлі лас, әртүрлі өсек, аян, қауесет дегендерді қаптатып интернеттің бетіне жіберуге болады. Өйткені бұлар белгілі бір құқықпен шектелмеген. Сондықтан бұл белгілі бір елдердің, мәселен біздің Қазақстанның ұлттық мүддесіне қайшы келуі ол өте мүмкін. Интернет енді көп ашық ақпараттық кеңістікке шығуға интернеттің берері көп. Бірақ адамдар интернетке қалыптасып үйреніп алса, өзін кәдімгідей соның басы байлы қылғып тастайтын сияқты интернет. Адамдар интернеттің зардабы ол кітап оқу мәдениетінен айырылып қалған сияқты интернеттің кесірінен. Біздің студенттерімізде интернет тереңірек пайдаланады, қазір мектеп оқушысына дейін пайдаланады интернеттің құдіретін. Интернетке әркім оны тексеріп жатқан ешкім жоқ, ойына келген жазады әркім. Интернет кез келген дүниенің жиналатын ұрау болып саналады да, қойма да сондай. Ода кез келген ол қоғамдағы мемлекеттік лауазымы бар адамда бар, ода әшен жүрген базар жағалап жүрген адамда сайт өзінің пікірі бар. Интернет керек дегенде, бірақ оның ішіндегі тұшымды алатын нәрселер керегін ғана алып, керексін лақтырып тастап отырып. Интернетке сенуге болады, себебі онда сілтеме жасалады. Енді Қасым, бұл енді біреуі кәдімгі журналист, ғалым адам аудармашы, екіншісі журналистика, жаңағы жігіттер журналистика факультетінің студенттері. Ал жалпы халықтың
ақпаратты тұтыну қалай қазір? Қандай дәрежеде? Талғамы қандай? Сенеме жалпы осындай тұтыну дәрежесі? Тұтыну дәрежесі жалпы халықтың барлығы интернетке шығалады деп айта алмаймын. Қазір жалпы халықтың талғамы енді қазір мына әсіре радикалды оппозициялық газеттерге деген халықтың бір кішкене кері көңіл күйі де болады. Міндетті түрде егер бір бағытты тек жамандай беретін болса, тек жамандау принципінде ғана жұмыс істейтін болса, тек қаралау принципінде ғана жұмыс істейтін болса, онда міндетті түрде оның оқырманы ол ақымақ емес қой. Міндетті түрде оның өзінің ойы бар. Неге сендер осын жамандай бересіңдер деген ой міндетті түрде оның ақтаушылық, адвокаттық ой оның ішінде пайда болады да, ол жаңағы газетке деген бір сенім азаяды. Осы жағынан біздің қазір қазақ газеттерінде мүмкіндігінше сараптамалық, егер жамандап қаралаған күнде де, тіпті әшкерлеген күнде де сараптап тұрып әшкерлейтіндей салмақты мақалалар көбейсе деймін. Осы ойындар мен соғыстардың арасында біз ең басты бас біріктіре алуымыз керек, жаңағы ұлтшыл ақпараттық құралдар, онда жүрген азаматтар. Одан кейін әр ойында жаңағы әр соғыста ойында дейміз бе, қалай деген болады. Сол кезде келесі қимылдардың барлығын есептеп отырып, өте бір жүйелі түрдегі қарсы құралдарды жасауымыз керек. Яғни былайша айтқанда жаңағы майдан фронттарды келесі қадамымыз не болады, келесі қадамымыз не болады, соның барлығын есептей білуіміз керек. Иә, стратегиялық жағынан біз соны қатты есептей білуіміз керек. Содан кейін талғам мәселесінде енді жалпы талғам өте таласты әңгіме ғой бұған. Енді ақпарат қауіпсіздігі деп алсақ та, жаңағы ақпараттар тасқыны, ақпарат құрал және қаржының иесі деген сияқты проблемаларды айтып жатырсыздар. Қазақ тілді ақпараттық кеңістік пен орыс тілді ақпараттық кеңістік басымдылығын ұлттың құрып кетуі тіпті. Соң кейін бір жаңағы тендер, демонополизация мәселелерінде өте сондай бір мүдделер қайшылығы болып жатқан, мүдделердің соғысы болып жатқанын айтып жатырсыздар. Шындық және компромат туралы мысалы жаңағы Қасым мырза айтып кетті. Енді осы проблемалардың осыншама несі бар екен, өте проблема көп енді. Енді не істеу керек деп ойлайсыз сіз? Оқырманға ең бастысы, қазір біз жаңа жігіттер барлығы айтып отыр ғой, әлгі қазақ баспасөзі әлсіз, қазақ баспасөзі дамымай жатқан деген мифтан жаңағы деген қорқудың қажеті жоқ. Құдайға шүкір қазақ дамыды. Оқыңыздар, қорықпаңыздар, сеніңіздер. Қазақ оқырманы сенбейді. Жаңа айттым ғой, қазақ мектебін қанша жамандаса да, қазақ жылдан жылға қазақ мектебіне өз балаларын беріп жатыр. Яғни ұлттық сана жоғарылау тұр, біздің қазақ оқырманы бізден озып келе жатыр. Сондықтан менің ойымша оқырманның тым болмаса артына ілесуіміз керек. Енді біздегі мынау осы бұқаралық ақпарат құралдарында ақпаратты өндіріп қоғамдық пікірге қозғау салып отырған журналистер, журналист ағайындар, осы қазақ тілінде жазып отырған ағайындар, мемлекеттік тілдің бүкіл мұң мұқтажын, тарихымыздың, біздің қазіргі жағдайымыздың өте мүшкіл, өте қиын жағдайда тұрған сезініп отырған азаматтар осы жерде бір ерекше бір азаматтық жігер таныту керек, саясатқа араласу керек. Осы саясаттың жаңа жықпыл-жықпылындағы көп мәселелерге тереңдеп өте бір сараптамалы түрде және осы халқыны жаны ашыған түрде жақсы-жақсы мақалалар беру керек және оны ізденіп арқа жалғастыра беру керек. Қарапайым халық қайтарым, ол халық көрермен, тұтынушы, ол барлық уақытта ең жоғары, ең мәртебелі. Кәсіби деңгейді жоғарылату керек. Шеберханалар, мына негізі журналистика жаңағы оқу орнынан гөрі нақты кәсіби түрде дамитын жерлерде көбірек өседі, практикамен өседі. Мысалы осындай телеарналарда, газеттердің шеберханасында мықты-мықты ұстаханалар болу керек. Өзінің ішкі студиялары өсіретұғын, дамытатұғын, лекция оқитұғын, арнайы орындары, бағдарламалары болу керек. Осыдан екі ай бұрын бұл қазақ тіліне қатысты славян, орыс, қазақ ұйымдарының сол кезде бүкіл қазақ газеттері, Түркістан, Жас Алаш, Ана тілі, қазақ әдебиеті, Жас Қазақ бәрі бір кісідей үн көтеріп шықты да. Өйткені бұл газеттердің артында
қазақтың ұлттық идеясы тұрды да, олар ешкімге қараған жоқ, ұлт мәселесіне бәрі қатар шықты. Ең қызығы, дәл солардың үніне бүкіл 9 миллион қазақ түгел дүрлігіп кетті. Ең қызығы, сонда ауыл-ауылдың бәрінде осы әңгіме болды. Ойбай, мына Терещенко сөйдеп айтты ғой деген. Яғни қазақтың ақпарат құралдары бесеу ақ, бес газет соны көтеріп кеп жіберіп еді, гүрр өтіп немет. Яғни қазақ газет оқымайды деген өтірік. Енді бізде сырт көз деген салт бар, өздеріңіз білесіздер, қарапайым журналист, сырт көзді тыңдап алсақ. Әзімбай аға айттыңыз, құндылықтар кодексі деп. Құндылықтар кодексі міндетті түрде болу керек. Ақпараттық текетірес стратегиясы жасалыну керек. Біздің елдің өзінің ақпараттық қауіпсіздік стратегиясы бар негізі 2007 жылға дейін. Бірақ ол Ресейдің доктринасына сүйеніп жасалынған. Жаңа бұл стратегия. Егер осындай жағдайда мемлекеттік стратегия қателескен жағдайда, онда әрбір ақпарат құралдарының, газет журналдардың, интернет сайттардың өзінің ішкі стратегиясы болу қажет. Оны және өте құпия ұстаған жөн деп ойлаймын. Ұлттық мүдде мәселесіне келгенде барлық біздегі еліміздегі барлық бұқаралық ақпарат құралдары бірігіп кету керек. Және Болат мырза айтты, және тілдік мәселеге келген кезде барлық бұқаралық ақпарат құралдары қарсы тұрды. Осыларды ескере келген кезде бұқаралық ақпарат құралдары ұлттық мүдде келген кезде бірігіп кету керек. Жақсы, рахмет, құрметті көрермен. Ақпараттық заманның бір жақсысы, кез келген құбылысқа журналистер тарапынан бақылау болады. Кішкене көз аяңыз кеңейді дегендей. Және де ақпараттық заманның тағы бір ерекшелігі, жаңағы ұлттық мүддені қорғаушы азаматтарға жала жауып, жаңағы кейбір өзінің жеке мүддесі бар адамдарды өте мықты азамат, қайраткер ретінде көрсететін, сондай бір құбылып тұрған сұрқайлығы да болады. Енді жер-жерде, ауыл-ауылда отырған қазақтың өз мүддесіне, сол мүддені қорғаушыларға жасалған шабуылмен жағы жалған жаланы таныйды деп үміттенеміз. Кеңес сіздер жол таппас, кеңес сіздер адаспас. Сау болыңыздар.